Өркен, қарашы, мына киім маған жарасып тұр ма? Иә, жаным, бәрі жарасып тұр. Өзіне ұнамай тұрды. Өркен, мына ше, мына көйлегің қалай? Түсі де әлі болмаса, болсаңшы десесіз. Маған түсі жараспай тұрған сияқты. Өркен, маған қарашы, мына ше. Қалай саған? Түсі әлі дайын болмасын ба, саған бәрі жарасады, неге сен соны іш? Бүгін біз көйлек тігеміз. Бізге қайшы, бор, сантиметр, 2 метр мата қажет болады. Мен бұл көйлекті бүгін шәкіртіме үйрететін болам. Алдымен матаны өлшеп аламыз. Киім тігерден бұрын сызбасы сызылады. 46-шы өлшемдегі көйлектің кеуде тұсы 30-35 сантиметр, белі 20-25 сантиметр, етегі 75 сантиметр болу керек. Сызып алынған соң сызбаны қайшымен қиып шығамыз. Енді тігін машинасы арқылы қиылған матаның бөлшектерін біріктіреміз. Тігінші көйлектің жеңін лента арқылы иық бауына алмастыруды ұйғарды. Қыздың дене сымбатын айшықтау үшін көйлектің беліне резеңке тікті. Көйлегіміз мұны дайын болды. Мұны 30 минутта осындай көйлек тігуге болады. О, таптым екенімді. Көркен, қараш, мен таптым негетімді. Өзім 20 минутта ойлап тауып, тігіп алған көйлегім. О, жарайсың, саған негесің, бәрі жарасады. Кеттік қолға қазір.